Қазақстан республикасының президент сайлауына Америка құрама штаттарындағы азаматтарымызда айрықша үлес қосты. Вашингтонда орналасқан Қазақстан елішілігінде дауыс беру құқығына ие 159 отандасымыздың 154-і өз таңдауларын жасады. Жырақта жүріп ел болашағына алаңдаған жерлестеріміздің белсенділігін мұхиттың арғы жағындағы тілшіміз Жігер Сәрсен бақылап қайтты. Ақш аумағы бойынша жиыны екі сайлау бөлімшесі қызмет көрсетті. Оның бірі Нью-Йорктегі Қазақстан консулдығында болса, ал екіншісі Вашингтондағы елшілікте орналасқан. Қазір біз тұрған елшілік ғимаратындағы сайлау бөлімшесі тәртіп бойынша жергілікті уақытпен 7-де есігін ашты. Ал ел өміріндегі ең маңызды оқиға үшін отандастарымыз бір кісідей жұмылып, атазаң алдындағы азаматтық парызын абыроймен атқара білді. Вашингтон уақыты Астанадан 10 сағат қартты. Қазақстанда сайлау мәресіне тақаған сәтте мұхиттың арғы жағындағы отандастарымыз маңызды шараға енді бел шеше кірісіп жатты. Дипломаттардан құралған сайлау комиссиясының мүшелері азаматтарымызға жан-жақты қызмет көрсетіп отырып, дауыс беру барысын жоғары деңгейде ұйымдастыра білді. Ақштағы сайлаушылар тізімі 336 адамды құрайды. Соның 159-ы Вашингтонда тіркелген. Мұндағы азаматтарымыздың басым көпшілігі елшілік қызметкерлері мен олардың отбасы мүшелерінен тұрады. Қалғандары қазақстандық диаспора өкілдері және студенттерден құралған. Ел өміріндегі ең басты оқиға үшін азаматтық парыздарын өтеуге тіпті Мэриленд штатындағы әскери теңіз академиясында білім алып жатқан курсанттарымыз келіп белсенділік танытты. Сайлауға қатысу ол әрбір Қазақстан азаматының міндеті парызы деп санаймын. Сондықтан да мен бүгін Қазақстан елшілігіне келіп отырмын. Бұл сайлауға дауыс беру мен ғана болашағым үшін ғана емес, бірақ та барлық Қазақстан болашағы үшін өте маңызды деп санаймын. Ал ерлі зайыпты жаман кейіптер әулеті болса, Астанадан Бостонда оқып жатқан балалардың үйіне қыдырып келіпті. Сапарлары сайлауымен тұспа-тұс келген олар маңызды міндеттен тысқары қалмай Вашингтонға жол тартқан. Осы балаларымыз осы Бостон қаласында оқып жатқаннан кейін болашақ программасымен осы қалаға арнайы келгенбіз. Бүгін Қазақстан президентінің сайлауына қарсы Бостон қаласынан Вашингтон қаласына арнайы келіп дауыс беріп отырмыз. Қазақстан азаматының парызы бұл дауысқа келіп сайлауға қатысып өзінің дауысын беру. Біздің болашағымызға сенеміз. Елімізге, халқымызға тек қана бейбітшілік, ынтымақ, бірлік болсын. Осылайша Ақштағы азаматтарымыз атазаң алдындағы дауыс беру құқығын пайдалана отырып, өз елінің жаңа басшысы, болашақ тағдыры үшін таңдау жасауға барын салды. Сайлаушылардың үлесі жоғары деңгейде болғанын айтады комиссия мүшелері. Ал сайлау бөлімшесінде ешқандай тәртіп бұзу әрекеттері мен өрескел қылықтар тіркелген жоқ. Америка құрама штаттарынан Жігер Сәрсен, Анар Гариб, Вашингтон.